Петропавлда өрттен 84 жастағы әйел қаза тапты. Қайғылы оқиға жексенбі күні таңертең орын алды. От Кашуков көшесіндегі 7-ші үйдің 3-ші қабатынан шыққан. Төтенше жағдай туралы хабар өрт сөндірушілерге таңғы 10-нан 33 минут кеткенде түсіпті. Мамандар шақыртылған жерге қасқағым уақыт ішінде жетіп алдын алу шараларына кіріскен. Тілсіз жауды ауыздықтау барысында олар 36 жылы туылған пәтер иесінің жансыз денесін табады. Ол ұстан уланып қалған көрінеді. Құтқарушылардың сөзінше қызыл жалын 18 шаршы метр жерді шарпыпты. От жарты сағаттың ішінде толық сөндірілген. Была произведена эвакуация. Қызыл жалында ауыздықтау барысында нысаннан 8 адам эвакуацияланды. Олардың ішінде 2 бала бар. Алдын ала болжам бойынша өрт отқа немқұрайлы қараудың салдарынан шыққан. Жалпы жыл басынан бері өңірімізде 61 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 8 тұрғын қаза тапты. Оның екеуі бала.